Қайырлы күн достар, менің каналыма кіргендеріңіз үшін өте көп рахмет. Біз бүгін осындай өте жұмсақ, нәзік, әрі өте дәмді вафли дайындайтын боламыз. Ол үшін бізге електен өткізілген ұн, ерітілген сары май, қант, жұмыртқа және разрыхлитель және бөлме температурасындағы сүт керек. Алдымен құрғақ ингредиенттерді араластырамыз, яғни разрыхлитель мен ұнымызды жақсылап араластырамыз. Одан кейін осындай ыдысымызға жұмыртқаларымызды саламыз. Артынан қантымызды саламыз. Жақсылап қантымыз ерігенше араластырамыз. Ал енді ерітілген сары майымызды құямыз. Тағы да араластырамыз. Барлық масса біріккенше араластырамыз. Араластырып болған соң, артынан бөлме температурасындағы сүтімізді құямыз. Тағы да араластырамыз. Ендігі кезек ұнға келді. Ұнымызды екіге бөліп саламыз. Бірінші бөлігі жақсылап осыны араластырып аламыз. Комочек қалмау керек, соны қадағалаңыздар. Комочек қалмау үшін ұнды міндетті түрде електен өткізу маңызды. Ал енді екінші бөлігін салып жатырмыз. Жақсылап араластырамыз. Осындай ешқандай түйіршіксіз қоюлау масса шығуы керек. Ал енді вафельницамызды қыздырамыз. Менде уже қызып тұр. Енді осы сұйық қамырымызды саламыз. Көбірек мөлшерде салыңыздар, сонда толық төртбұрышты вафли шығатын болады. Ал егер аз салсаңыздар, төртбұрыш емес, домалақ басқандай бір пішінде болуы мүмкін. Осылай толтырып салсаңыздар, әдемі болып шығады. Осылай жан-жағына жағып, жеткізіп, сұйық қамырымызды саламыз. Ал енді бетін жабамыз. Әркімнің вафельницасы әртүрлі, сондықтан қарап отырыңыздар, белгілі бір уақытта айта алмаймын. Осындай өте жұмсақ вафлилар дайын болады. Келесіне дәл солай саламыз. Осы біздің дайындаған тестамыздан шамамен 8-9 вафли шығады. Сіздер де жасап көріңіздер. Ал енді мен дайын болған вафлилардың үстіне қантымдағын сеуіп шықтым әдемілік үшін. Ал енді бөліп көреміз. Осындай өте жұмсақ вафлилар дайын болады. Рецепт ұнады деген ойдамын. Каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер. Ас болсын!